Саламатсыздар ма? Менің екі немерем бар, есімім Бақытжан. Үлкен немеремнің аты Ерхан. Сол Ерханым дүниеге келгеннен кейін, где-то бір айдан кейін аллергиясы шықты, атопический дерматит деген аллергия. Содан қазір 3-ке келді, мінекей. Сол 2,5 жыл бойы сол аллергиямен біз күрестік, күресіп, анализ да өткіздік, бәрін көрдік, көп нәрселер іштік, бірақ ештеңе көмек болмады. Бізде аллергия сүтке, айранға, сиырдың етіне. Содан 2,5 жылдан, 2,5 жасқа келген кезде келінім Инстаграмнан осы Дорамариннің парақшасын тауыпты. Парақшасын тауып, маған айтты: «Осылай, осылай, осындай Дорамарин деген витамин бар екен, бәрі алып жатыр екен, балаларға жақсы көмектеседі екен, жақсы витаминдар жақсы екен, ішіндегі құрамдар жақсы екен», — деп. Содан біз жақсы, ондай болса алайық деп заказ беріп, Дорамаринді алдық. Содан, мінекей, немерем қазір екінші курсты ішіп жатыр. Құдайға шүкір, жақсы, аллергиясы кетті. Сүттің бәрін ішеміз, кефирді ішеміз, говядина ет жейміз, бәрі керемет. Запор да болды, өйткені 2-3 күн үлкен дәретке бармайды. 2-3 күн, может, даже 4 күн болып кетуі мүмкін, бармайды. Сондай да кішкене проблемалар болды бізде. Қазір әйбат, үлкен дәретке де барады, аллергиясы да кетті, қалаған нәрсесін бәрін жейді, ішеді, фрукты бәрін жейді. Компания действительно өте оперативно жұмыс істейді екен, өйткені Инстаграмда хат жаздым мен, осылай сіздерден алғым келеді деп едім. Сол бір жарты сағат өтпей маған звондады менеджер. Звондап, сіз осылай, осылай заказ бердіңіз, біз сіздерге Дорамаринді әкеліп берейік деп хабарласты маған. Содан кейін жақсы, ондай болса деп адрестің бәрін айттым. Сол күні обедтен кейін бізге әкеліп берді ғой Дорамаринді. Өте оперативно, өте жақсы. Компания действительно өте қолайлы, өте жақсы жұмыс жасайды екен менеджерлар. Содан кейін әрқашанда вот осы екінші төрт, сегіз бутылка іштік қой біз, міне, ішіп жатырмыз, бітіреміз. Әрқашанда звондап біліп тұрады: қалай ішіп жатсыздар, ұнап жатыр ма, баланың состояниесі қалай, бәрін біліп, бәрін сұрап тұрады. Менеджерлар де өте жақсы жұмыс істейді екен. Дорамарин компаниясына айтқым келетіні: көп көп рахмет сіздерге, алғысым шексіз, өйткені сіздердің арқаларыңызда, мінекей, немерем аллергиядан айырылды, құдайға шүкір, аллергиясы кетті, қалағанын ішеді, қалағанын жейді, өзіміздің көңілімізден шықты. Ішіндегі жаңағы қосылған құрамы, Дорамариннің именно құрамы бізге өте қатты ұнады, дәмі де керемет, өйткені немерем көп нәрсені ішпейді, өйткені кішкентай ғой әлі, 3 жаста, көп нәрсені ішпейді, дәмі ұнамайды көп нәрсенің. Ал Дорамариннің дәмі де керемет, тура балаларға қолайлы қылып жасаған да, сондай дәмді де, одан кейін сұйықтығы да, өзінің қойған қосымшалары бәрі керемет. Өте жақсы, маған өте ұнады Дорамарин. Күнде ертеңгісін, кешке, ертеңгісін, кешке екі рет береміз. Немерем прям сұрайды: әкеңіз қайда? Өзі қасық алып келеді де, әкеңіз холодильниктен дораны алып кел, мен ішемін деп сұрайды. Өте қуаныштымыз, өте ұнады бізге, өте керемет. Рахмет сіздерге.